биыл бас қалада 1 миллион жасыл желек игілді оның ішінде 165 аула мен қоғамдық бірлестік абаттандырылған атап айтқанда саябақтар желек жолдар тағысын тағы астана қаласының әкімдігі мен урбанистика орталығының белсенділігінің арқасында бұл көрсеткіш жылдан жылға артып келеді мұндағы мақсат тұрғындар мен ел ордаға келушілерге жайлы жағдай жасап экологияны жақсарту осылайша қараусыз қалған жерлер мен бос орындар азаймақ ал келер жылы астаналықтарды тағы қандай өзгерістер күтіп тұр жайнаған жасыл алқаптар жайлы шерхан абзалұлы айтады соңғы жылдары астананың өңмеңнен өтер желінің екпені қайтып ауа температурасы жылып келеді бұны ғалымдар дәлелдеді сүйектен өтетін қара суық пен дүлей дауылдың елорданы айналып өтуіне әсер еткен бірнеше экологиялық фактор мен жағалауларда жағалай жатқан жасыл белдеу жыл басында мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев астанада жасыл қала идеясын жүзеге асыруда айрықша мән беруді тапсырған болатын президент тапсырмасына сәйкес қалалық әкімдік пен урбанистика орталығы көгалдандыру жұмыстарын белсенді жүргізіп келеді мәселен биыл жүз мың түп тал отырғызылды нәтижесін таза ауаны айтпағанда елорда келбетіне еселеп көрк қосқан желектерден ақ байқауға болады в прошлом году было посажено бүгінде бас қалана жасыл қала деп толық айтуға әлі ерте дегенмен көгалдандыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп келеді мәселен өткен жылы бір миллион жасыл желек егілді биыл да солай ал келер жылы абаттандыруды одан әрі арттыруды көздеп отырмыз жасыл желектің саны кем дегенде бір миллионнан асатын болады алысқа бармай ақ жылдармен салыстырғанда жасампаз шаһар қазір жасыл белдеуге оранып қалды көше бойында да тал теректі көптеп көруге болады дегенмен абаттандыруға келгенде не өзі не өзгеге мүмкіндік бермейтін жеке меншік сандар бар төсеуші тастардың көптігінен тал егетін орын табылмайды урбанистика орталығы мен әкімдік бірігіп енді осындай орталықтармен жеке жеке сөйлеспек өз аулаларын көгалдандыруды міндеттейді ал бұл картада сызылған аймақтарда яғни шаһар шеттерінде талдардың тым аз екені көрсетілген планы озеренения қаламызда көгалдандыру жұмыстарына тек біз ғана атсалыспаймыз тұрғын үй кешендері өнеркәсіптік және коммерциялық нысандар сауда және бизнес орталықтары жұмылдырылатын болады шаһарда өзігінен де тал отырғызып табиғатымызға тамшыдай болса үлес қосатын тұрғындар аз емес жасыл желектерге жүргізілген талдау бойынша елорданың бір тұрғынына көгалдандыру алаңы он төрт шаршы метр болады жауаптылар алдағы жылдары бұл санды он тоғыз шаршы метрге дейін арттырамыз деп отыр шерхан абзалұлы әліби жүніс атамекен бизнес арнасы